Қоқысты тамаққа ауыстырыңыз. Дәл осындай мақсатпен Филиппин тұрғыны Вероника Даларико халықты қоршаған ортаны қорғауға, әрі оңай тамақ табуға шақырды. Осылайша Баянан қалашығының тұрғындары екі келе пластмассаны бір келе күрішке айырбастай алады. Идея авторы жиналған қоқысты үкіметке өткізіп, оны қайта өңдеуге, немесе адамдарға зиянсыз жағдайда көзін жою үшін тапсырады. 49 жасар Вероника 4 баланың анасы. Соған қарамастан, ол өз ауданында күйеуінің рикшасымен қоқыс жинайды. Филиппинде бір келі күріш 30-40 песо. Бұл жергілікті тұрғындар үшін өте қымбат есептеледі. Сондықтан қоқыстың орнына мындай азық-түлік алу сыйлық. Күннен күнге бұл бастаманы қолдайтындар көбейіп жатыр. Өткен айда тұрғындар 213 келіден асы пластмас құтылар, қалташалар мен ыдыс қалдықтарын өткізген. Бұл жоба пластмассадан жасалған өнімдердің адамға және табиғатқа тигізер зиянына назар аударуға шақырады. Ocean Conservancy орталығының мәліметінше, Филиппин пластмасса қалдықтары мен теңіз суларын ластайтын ең алып елдердің бірі саналады. Жаңа экзопланета табылды. Күн жүйесінен тыс орналасқан планетада су бу күйінде табылып отыр. Ол жер ғаламшарынан 8 есе ауыр. Ғалымдар мұнда сұйық судың да пайда болатынына кәміл сенімді. Яғни аталған ғаламшарда тіршіліктің пайда болуы, немесе адам өміріне қолайлы жағдай жасау әбден мүмкін. К2-18V атауын алған планета екінші жер ғаламшар емес. Өйткені оның массасы тым ауыр және атмосфера құрамы әртүрлі. Алайда бұл бәрімізді толғандырған сұраққа жауап іздеуге түрткі болып отыр. Жер ғаламшары мінсіз бе? Зерттеу жалғаса береді, деді лондондық ғалым Ангелос Циарас. Жердегі температура мен бұл экзопланетадағы ауа температурасы ұқсас. Ғалымдар алдағы 10 жылдықта ғылымда бұрын соңды болмаған жаңалық ашамыз деп отыр. Себебі экзоғаламшардағы адам өміріне арналған жағдай жерден де қолайлы болуы мүмкін. Жиырма жасар қыз мотоциклдің рөліне отырып, қыз балалардың қолынан келмейді деген трюктерді шлемсіз орындайды. Индонезияның тұрғыны әйел адамдар ден қойса алмайтын қамал жоқ дегенді түсіндіргісі келетін сияқты. Ол каскадерлікке 3 жыл бұрын келген. Дева Априлиан өлім қабырғасы деп аталатын қабырғада сағатына 100 шақырым жылдамдықпен 10 метрге дейін көтеріліп, каскадерлік өнер көрсетеді. Бір жарым жасар қыздың анасы үшін бұл бір жағынан табыс көзі болса, екінші жағынан ермегі. Дева Априлианның шоуын көру үшін жүздеген адамдар келеді. Ол мұндай қатерлі өнердің түрмен айналысатын Индонезиядағы жалғыз әйел. Чилиде Вильярика вулканы оянды. Ол туристердің жиі баратын Пукон курортына 750 шақырым жерде орналасқан оңтүстік Америкадағы ең белсенді вулкан. Ұлттық геологиялық қызмет орталығының мәліметінен кейін үкімет қызғылт сары дабыл көтерді. Адамдарды көшіруде жоспары құрылды. Чили жалпы әлемдегі ірі вулканды аймаққа жатады. Мұндағы Невадос де Чилан деген жер вулкан атқылау қаупы ең жоғары аймақ. Соңғы мәліметтер мұнша кішігірім вулкан атқылауларының жиі болатынын айтады. Бұл ірі қауіпке де келу мүмкін, дейді шенеуліктер. Ол тұрғындар үшін өте қауіпті, сондай-ақ туристердің жиі келетін курорттарын жойып жіберуі де мүмкін.